бұл жолдадағы негізгі мәселелердің бірі бұл шағын және орта бизнесті қолдау. Біздің негізгі структурамызда экономиканың бұл басты бөлігі шағын және орта бизнес. Налогтың да негізгі 64% біз осы шағын және орта бизнес налогын. Сол себептен әрине кешегі жолдауда айтылған қолдау жұмыстары осы бизнесті қорғауға, дамытуға арналған біздің қаламыздың шағын және орта бизнестің аяғынан тез тұрып кетуіне ықпал ететіне кәміл сенімдімін. Біз осы бағытта ары қарай жұмысымызды жалғастыратын боламыз.